Аналық санасымен берсін. Сәби анасымен болсын. Азамат санасымен болсын. Ел жұртыма қайғы қасірет болмасын. Кездейсоқ апаттан сақтасын. Табиғи апаттан сақтасын. Елбасы бізбен бірге болсын. Тәуелсіздігіміз баянды болсын. Көк байрағымыз аспанда желбірей берсін. Жаппар ием жар болып жаратқан ием. Берген батам осы болсын. Өкімізді қанмен еріткен, жастарым шықты алаңға, тар заманды кеңеткен, қазағым шықты далаға. Көк аспанның жүзінде желбіреген туым бар, сол туымды қорғайтын қос қанатты қыран бар. Күн көзіндей жарқырап, ел таныған таңбам бар. Оң қолымды жүрекке ән айтатын ұран бар. Төрт құлаға сай келген әділ ата заңым бар. Атырау мен Өскемен жалпақ дала жерім бар. Қызылжар мен Түркістан абылай жүрген жолым бар. Ақ найзаның ұшымен, ақ батаның күшімен жауға жерін бермеген батыр баян бабам бар. Сол жерімді қорғайтын ел жүректі ұрпақ бар. Менің елім егемен, басқалармен тең елген. Біз бүгін табиғаты көркемді әсем, Жыланды тауының бөктерінде орналасқан бір ғасырлық тарихы бар. Карсак ауылының ер азаматтары республика бойынша жүріп атқан тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына орай арналған патриоттық челленджі Қазақстан елім менің туым менің атты челленджіде кеңөткел ауылынан қабылдап үлгілі ауылына жолдаймыз. Тәуелсіздігіміздің тірегі биік болсын, ел жұртымыз аман болсын, көк байрағымыз желбірей берсін. Алға Қазақ елі! Елбасы тарихы мәңгі болсын дастаным Қазақ
нағызға.